Сәлем, менің есім Марман. Мен 26 жастамын. Дәл қазір Республика даңғылы 26 мекен жайындамын. Астана алғаш құрылған кезеңде бұл жер алтын шаршы аймағы болды. 26-шы автобус болса, қаладағы ең ұзақ маршрутқа ие. Онымен ескі вокзал, Хан Шатыр, орталық саябақ, экспо секілді ерекше жерлерге жетуге болады. Экспо демекші, естеріңізде болса, халықаралық көрме 2017 жылы өтті. Демек, тәуелсіздік алғаннан кейін 26 жылдан соң өткізілген. Көз алдымызда Абу-Даби Плаза. Сауда орталығының ауданы 26 мың шаршы метрді құрайды. Ал бұл Астанадағы ең алғашқы керемет тұрғыны кешенінің бірі. Ол 26 жыл бұрын салынған, әрі 26 қабаттан тұрады. Дәл осы стадионда қазақстандық футбол тарихындағы ең ғажап ойын болды. Біз Данияны 3-2 есебімен жеңдік. Бұл матч 26 наурызда өтті. Тағы бір қызықты дерек спортқа қатысты. Сүйікті хоккей клубымыз Барыс 1999 жылдың 26 қазанында құрылған. Астана маңындағы жасыл белдеуде қаланы көгалдандыру мақсатында 26 түрлі ағаш өсіріледі. Қазақстанда Астана есімді 26 адам бар. Олардың 18-і ер адам болса, 8-і нәзік жанды ару. Астанаға 26 жыл. Туған күнімен, сүйікті Астанам. Всем привет! Меня зовут Арман, мне 26 лет. Мы находимся по адресу проспект Республики, 26. Первые годы столицы это место считалось золотым квадратом города. 26-й автобус имеет один из самых длинных маршрутов в городе. На нем можно добраться до таких знаковых локаций Астаны, как Старый вокзал, Хан Шатыр, Центральный парк и Экспо. Кстати, об Экспо. Как вы помните, международная выставка прошла в 2017 году, то есть спустя 26 лет после обретения независимости. Перед нами Абу-Даби Плаза. Площадь торгового центра составляет целых 26 тысяч квадратных метров. А это один из первых крутых жилых комплексов столицы, который был построен 26 лет назад и имеет 26 этажей. На этом стадионе был сыгран самый невероятный матч в истории казахстанского футбола. Мы выиграли Данию со счетом 3-2. И да, матч состоялся 26 марта. И еще один факт, связанный со спортом. Наш любимый хоккейный клуб «Барыс» был основан в 1999 году 26 октября. В зеленом поясе вокруг Астаны выращивается 26 видов деревьев для массового лесонасаждения города. А в Казахстане проживает 26 человек с именем Астана. Причем 18 из них мужского пола, а также 8 прекрасных девушек. Астане 26 лет. С днем рождения, любимая столица!